Good morning, dear students. Саламатсыңдар ма, балалар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз My Holidays and Travel бөліміндегі Weather and Climate. Табиғат, ауа-райы және климат. Бұл біздің жаңа тақырыбымыз. Кітаптарыңды 104-105 бетті ашайық. Сол жердегі мынау сөздік сөздерге мұқият зер салып қарайық. It's hot. It's hot. Ыстық. It's cold. Суық. It's sunny. Күн шуақты. It's raining. Жаңбырлы. It's snowing. Қарлы. Бұл сөздік сөздерді біз сендермен бірге ауа-райын айтқымыз келген кезде қолданады екенбіз. Кәнеке осы сөздерді дәптерлеріңді ашып, бүгінгі күнді жазып, осы сөздік сөздерді көшіріп жазамыз. It's cold. Суық. It's hot. Ыстық. It's raining. Жаңбыр жауып тұр. It's snowing. Қар жауып тұр. It's sunny. Күн шуақты. Кітаптарыңдағы 7-ші жаттығуға 105-ші беттегі диалогқа зер қойып қарайық. Бұл жерде Лили, Чарли, Няня Роза және Лиам барлығы серендеуге шығады, я? Кәнеке осының тыңдалымын тыңдап шығайық. It's raining. Help. Don't worry. Close your eyes. Count one. Two, three. One, two, three. Open your eyes. It's not raining now. Жарайсыңдар. Диалогтың тыңдалымын, я, қалай айтылатын қаз сендермен бірге тыңдап шықтық. Енді диалогты аударып берейін мен сендерге. Няня Роза, Лили, Чарли және Лиям алдыңғы сабақтағыда, я, олар серуендеуге шықты. It's raining. Help. Ауа-райы бұзылып, жаңбыр жауып кетті, я. It's raining. Жаңбырлы бұл күн жаңбыр жауып тұр. Көмектесіңдерші дейді. Сонда Няня Роза. Don't worry. Close your eyes. Count 1, 2, 3. Уайымдамаңдар. Көздеріңді жұмыңдар. 1, 2, 3 деп санаңдар деді. 3 рет санаған кезде сиқырымның арқасында ауа-райы не істеді? Күн шуақты болып кетті, я? Open your eyes. Көздеріңді ашыңдар. It's not raining now. Қазір енді жаңбырлы емес. Бұл біздің бүгінгі өтетін диалогымыз. Және бұл диалогты оқып өздеріңе қалай оқылатынын үйреніп аламыз. Егер мәтінді оқып болсаңдар, кәнеке кітаптарыңның 104-ші беттегі 6-ші өлеңге зер салып қарайық. Бұл өлең, кәнеке өлеңнің қалай айтылатынын соны тыңдап шығайық.
one, two, three. Come to the island, come with me. It's hot, it's cold, it's raining too. The island is waiting for me and you. Close your eyes, count one, two, three. Come to the island, come with me. It's hot, it's cold, it's raining too. The island is waiting for me and you. Жарайсыңдар балалар. Енді дәптерлеріңді ашып, 117-ші беттен осы 6-шы өлеңді толық нұсқасын көшіріп жазамыз, е? Бүгінгі сендердің тапсырмаларың: It's hot, it's cold, it's sunny, it's raining, it's snowing деген 5 сөзді дәптерлеріңе бүгінгі күнді жазып жазасыңдар. Сөйтесіңдер де 6-шы өлеңді де көшіріп жазасыңдар. 7-ші диалогты оқып шығыңдар. Сендерге үйге тапсырма, 6-шы жаттығу, 104-ші беттегі өлеңді оқу және сөздік сөздерді жаттау. Сөздік сөздердің жазылуы мен өлеңнің жазылымын мен сендерден кешкі сағат 7-ге дейін сынып тапсырмасын орындағанын күтемін. Ал мәтінді оқып, маған жібересіңдер. Сау болыңдар!